Таңертең сергек, жақсы көңіл күймен оянғыңыз келетін болса, онда Биэпик компаниясының түнгі тамақ қоспасы, 100% табиғи өнім, ол Accelerate өнімі бар екен бізде. Accelerate Sleep, ол түнде біз ұйықтап жатқан кезімізде біздің нерв жүйемізді қалпына келтіреді. Есте сақтау қабілеті, есту қабілеті және де қан қысымының артуы, төмендеуі, қанттың артуы, төмендеуі, барлығын нормаға келтіріп тұрады. Ал Accelerate Detox өнімі, мына күлгін түсті капсуламыз Restore, бұл құрамында пробиотик, пребиотик, энзим дегендер бар. Біздің ағзамызда көптеген шлактар бар, көптеген паразиттер, токсиндер бар. Солардың бәрін қоршап алып, таңертең жұмсақ дәретпен сыртқа қарай шығарып жібереді. Және де таңертең қанша сағат ұйықтасаңыз да, өте жоғары көңіл күймен оянатын боласыздар, жеп жеңіл боласыздар. Екі өніміміз бұл біздің үйдегі тренажеріміз деп аталынады. Өйткені біз қанша осы өнімді қолдансақ, сонша бізді табиғи формаға келтіреді, достар. Сондықтан ұйқыларыңыз тыныш болсын біздің Биэпик компаниясының Accelerate өніміменен.